Әлемге әйгілі Евровидение 2020 халықаралық шарасын қазақстандықтар Хабар телеарнасынан ертең көре алады. Еліміздің бастарнасы музыкалық шоуды 16 мамыр күні елорда уақытымен сағат түнгі бірде эфирде көрсетуді жоспарлап отыр. Байқау 1956 жылдан бері өткізіліп келеді. Биыл ұйымдастырушылар COVID-19 пандемиясына байланысты оның кенге қалдырылғанын хабарлаған еді. Алайда жобаның атқарушы продюсері Сице Баккер жақында көрермендер үшін сүйінші жаңалығымен бөлісті. Ол осы жылы шара онлайн форматта болатынын айтты.